Кеш жарық еліміздің басты ақпараттық арнасы өз жұмысын жалғастырады. Тізгінде Дастан Мүрсәлім, Сұрдо Дармада, Жанбота Сәрсенбаева. Мемлекет басшысы Албания Республикасын тәуелсіздік күнімен құттықтап, жедел хат жолдады. Қасым Жомарт Тоқаев, президент Байрам Бегайдың аса жауапты қызметіне толағай табыс. Ал достас Албания халқына құт береке тіледі. Бүгінде Албания тұрақты даму, халықтың әл-ауқатын жақсарту, және халықаралық қауымдастықтағы беделін арттыру жолында елеулі жетістіктерге қол жеткізіп келеді. Осы ретте мемлекетіңіздің одан әрі қарыштап дамуына, еліңіздің мерейі әрқашан үстем болуына тілектеспін деп жазылған жеделхатта. Елдеріміз әртүрлі құрлықта, әртүрлі аймақта орналасқан, бірақ бізге қазіргідей халықаралық күрделі жағдайда күш біріктіру керек. Бүгін Того президентімен шағын құрамда келіссөз жүргізген мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев осылай деді. Айта кету керек, бұл Африка құрлығындағы елдің президенті Фор Эссезимна Гнасингменнің Қазақстанға алғаш рет келуі. Әңгімелесу барысында Қасым Жомарт Тоқаев тарихи сапар екіжақты қарым-қатынастың жаңа кезеңіне жол ашатынын атап өтті. Кездесуде мемлекет басшысы Қазақстан мен Того күш жұмылдыра отырып, алдағы уақытта атқаралатын негізгі салаларды айқындады. Қасым Жомарт Тоқаевтың сөзінше, екі жақты және халықаралық күн тәртібін ілгерілету үшін тұрақты диалог орнату қажет. Қазақстан сіздің еліңізбен жан-жақты ынтымақтастықты ілгерілетуге мүдделі. Бұған дейінгі бейресми әңгімелесу барысында біз Қазақстан мен Тог арасында ықпалдастық орнату үшін өзара мүддені көздейтін қолда бар мүмкіндіктерді талқыладық. Әрине, елдеріміз әртүрлі құрлықта, әртүрлі аймақта орналасқан. Бірақ бізге қазіргідей халықаралық күрделі жағдайда күш біріктіру керек. Осы орайда Қазақстан мен Того, сондай-ақ басқа да мемлекеттер халықаралық қатынастарды қалыпқа келтіру үшін бір болуы қажет. Келер жылы Қазақстан мен Того арасында дипломатиялық қарым-қатынастың орнағанына 10 жыл толады. Осы орайда мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Қазақстанның Тогодағы құрметті консулы лауазымына лайықты кандидатты анықтауды ұсынды. Президент бұндай қадам екі ел арасындағы V2V форматындағы байланыстарды дамытуға септігін тигізеді деп есептейді. Сондай-ақ тараптар мемлекеттер арасындағы сауда-саттықтың алдағы даму әлеуетіне де тоқталды. Қасым Жомарт Тоқаевтың пікірінше, Қазақстан мен Тог арасындағы серіктестіктің мүмкіндіктері әлі толық пайдаланылмай отыр. Оны дамыту үшін екі жақты құжаттарға, соның ішінде инвестицияларды өзара қорғау туралы келісімге қол қою қажет. Жалпы Того тарапы тау-кен, ауыл шаруашылығы, көлік, цифрландыру салаларындағы ынтымақтастықты кеңейтуге мүдделі. Қазіргі құбылмалы әлемде біз орта көлемдегі, яғни шағын елдердің халықаралық аренадағы рөлін және іс-әрекетін күшейтуіміз керек деген ортақ пайымға келдік. Таяу арада біз Мароккодағы елшіні Тогоға елші ретінде жібереміз. Ол елдеріміздің арасындағы дипломатиялық дәнекер ретінде жұмыс істейді. Сонымен қатар алдағы уақытта сіздің еліңізге сауда делегациясын жіберу жоспарымызда бар. Сондай-ақ қос ел арадағы сауда саттықты да еселеп арттырмақ ниетте. Екі ел үкіметіне нақты шаралар қабылдау жөнінде тапсырма берілді. Біздің ел Африка құрлығындағы мемлекетке дәнді дақылды экспорттауға дайын. Бұл жөнінде Қазақстан және Того Республикасы президенттерінің бақ өкілдеріне бірлесе жасаған мәлімдемесінде айтылды. Қасым Жомарт Тоқаев табиғи ресурстарға бай қос ел темір, фосфат, боксит және басқа да сирек кездесетін минерал кеніштерін барлау, өндіру және игеру үшін бірлесе жұмыс істеу мүмкіндігіне ие екенін назар аударды. Мен Қазақстан кәсіпкерлері Тогының тау-кен өндірісін зерттеуге дайын екенін атап өттім. Сонымен қатар екі елдің көлік логистика саласындағы әріптестігі жан-жақты талқыланды. Қазақстанға Ломе портының әлеуетін қарастыру бойынша ұсыныс айтылды. Бұл теңіз айлағы қызмет ауқымы бойынша Батыс Африкада екінші орын алады. Біз өзара тиімді әріптестікті дамытуға барынша күш салуымыз керек. Сондықтан Того кәсіпкерлерін келесі жылы өтетін Астана халықаралық форумына қатысуға шақырдым. Олар форумда Қазақстанның экономикалық әлеуетімен таныса алады.
Батыс Африкадағы мемлекет Қазақстанның қауіпсіздік саласындағы тәжірибесінде меңгеруге ниетті. Елімізге алғаш рет ресми сапармен келген Тогалез Республикасының президенті Фор Эсазимна Ясимбе арнамызға берген эксклюзив сұхбатында осылай деді. Мәртебелі қонақ мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевпен бүгін Ақордада жүздескенін айтып, бірқатар салада ынтымақтастық орнату туралы уағдаластыққа қол жеткізілгенін айтты. Екі елдің де шикізат ресурсы мол екенін де тілге тиек етті. Бірақ Қазақстан пайдалы қазбаның игілігін бізден гөрі көбірек көріп отыр деді. Терроризм мен қауіпсіздік мәселесінде біраз қатерге тап болған аймақтан келіп отырмыз. Сондықтан ең біріншіден сіздердің бейбіт ұстанымдарыңыз, толеранттылық қағидасы, этностардың әрі лондығына қарамастан ел ішіндегі ауыз біршілік, осының бәрі біз үшін үлкен үлгі-өнеге. Осы ретте тәжірибе алмасуға ниетіміз бар. Еске сала кетейік, Тогалез Республикасының президенті арнамызға эксклюзивті сұхбат берген еді. Оның толық нұсқасын арнамыздан сағат 21:30-да көре аласыздар. Жалғастырамыз, ал Қазақстан мен Қытай арасында өзара инвестиция және индустрияландыру бағытталған бірлескен жобаларының тізбесі кеңейді. Және 2026 жылға дейінгі сауда экономикалық ынтымақтастық бағдарламасын іске асыру жөніндегі жол картасына қол қойылады. Бұл туралы үкімет басшысы Әлихан Смайловтың Қытай Халық Республикасы мемлекеттік кеңесі премьерінің орынбасары Дин Сью Эсянмен кездесуінде айтылды. Келіссөздер барысында қос тарап сауда, инвестиция, өнеркәсіп, энергетика, ауыл шаруашылығы, мәдениет және басқа да салалардағы мемлекетаралық ынтымақтастықтың ауқымды мәселелерін талқылады. Ал екі елдің кеден қызметі шекарадағы автомобиль бекеттерінің өткізу қабілеті мен жұмыс уақытын ұлғайту туралы келісімге келді. Атап айтқанда, нұр жолы қорғас өткізу бекеті тәулік бойы жұмыс істей бастаса, қалған автокөлік бекеттері 12 сағаттық 7 күндік жұмыс кестесіне көшті. Сондай-ақ Әлихан Смайылов арадағы әуе рейстерінің санын одан әрі арттырып және энергетика саласындағы ірі жобаларды жүзеге асыру маңызды екенін айтты. Қытай Қазақстанның ірі сауда серіктестерінің бірі болып табылады. Екі жақты тауар айналымы жақсы қарқынмен артып келеді. Өткен жылы ол 35% ұлғайып, 24,2 миллиард долларға жетті. Қарқынды өсу биыл да жалғасуда. 10 айдың ішінде өзара сауда көлемі тағы 24% өсіп отыр. Осындай қарқынмен біз тауар айналымын 40 миллиард долларға дейін ұлғайту туралы екі мемлекет басшылары белгілеп берген мақсатқа жақын арада қол жеткізе аламыз деп санаймыз. Қазақстан мен Қытай арасында мәдени орталықтарды құру туралы үкіметаралық келісімде орнады. Елордада екі ел арасындағы ынтымақтастық жөніндегі комитеттің 11-ші отырысы аяқталды. Нәтижесінде тараптар бірқатар маңызды құжаттарға қол қойды. Тиімді уағдаластық премьер-министрдің бірінші орынбасары Роман Скляр мен Қытай Халық Республикасы мемлекеттік кеңесі премьерінің орынбасары Дин Сью Эсянның қатысуымен жасалды. Сондай-ақ шара барысында екі ел арасындағы сауда-саттықтың жайы, кедендік реттеу, энергетика, логистика сынды салалардағы мәселелер талқыланды. Енді мұндай деңгейдегі кездесу 2025 жылы Қытайда өтеді деп жоспарланған. Қызылша дендеп барады. Елдің барлық өңірінде ахуал мәз емес. Әсіресе Шымкентте індет жылдам тарап жатыр. 3000-нан аса адам қызылшаға шалдыққан. Жамбыл облысында 2300 жағдай анықталды. Сырқаттану көрсеткіші өткен айда күрт өсті. Қазір тіптен ушығып, науқастардың саны 17000-нан асты. Денсаулық сақтау министрі Ажар Ғиният ахуалды бүкпесіз баяндады. Үкімет басшысы бұл мәселеге қатысты арнайы тапсырма берді. Мән-жайды әріптесім тарқатады. Атырау облысында биыл қызылша жұқтырғандар саны 2300 адамға таяды. Дәрігерлер аймақта бұған дейін бұндай көп жағдай тіркелмеген дейді. Күрделі ахуалға қарсы шара ретінде 20 000 доза вакцина әкелінді. Осы аптаның соңына дейін қызылша қызамық паротитке қарсы екпеге қосымша 19 000 доза жеткізіледі. Облыстық денсаулық сақтау басқармасының мамандары емдеу мекемелерінде жаппай иммундау жүріп жатқанын айтты. Республикалық бюджет есебінен де қызылшаға қарсы вакцина ол 47100 доза жоспарланып отыр. Біздер барлық қалалық, аудандық медициналық ұйымдарға тарату жұмыстарын жүргізіп, бүгіннен бастап қосымша жаппай иммундауды жүргізіп жатырмыз. Күніне 600 адамды біз қамтуды жоспарлап отырмыз.
Атырау облысындағы жағдай елдің барлық өңіріндегі ахуалға ұқсас. Аймақтарда 2,5 мыңға жуық бала стационарлық ем қабылдауда. 30 бала реанимация бөліміне жатқызылған. Оның 15-і жасқа толмаған бөбек. Инфекциялық ауруханаларда 3,5 мың төсек орны болса, тағы 1100 орын резервте тұр. Ал жыл басынан бері елде 17 мың адам қызылша жұқтырса, солардың 82% бала. Жұқпалы дертке шалдыққан жеткіншектердің 83% вакцина алмаған. 60% жағдайда ата-аналар екпе салғызудан бас тартқаны белгілі. Қызылша бойынша эпидемиологиялық жағдайды тұрақтандыру мақсатында келесі шаралар қабылдануда. Біріншіден, жоспарлы иммундаумен 600 мыңнан астам бала қамтылды. Бұл 1 жас пен 6 жас аралығындағы балалардың 84% құрайды. Халықтың белсенділігі мен вакцинацияның пайдасына таңдау жасау үшін біздің балаларымыздың денсаулығын сақтауды қамтамасыз етуге мүмкіндік беретінін айтып кеткім келеді. Қосымша иммундаудың тиімділігін 2005-ші, 2015-ші және 2019-ші жылдардағы қызылшаның алдыңғы өршуі кезінде дәлелденді. Қосымша 1,5 миллион доза вакцина сатып алынды. Жыл соңына дейін тағы 100 мың бала қызылшаға қарсы екпе алуы қажет. Сонда 90 айының ортасына қарай сырқаттану деңгейін азайтуға мүмкіндік бар. Премьер-министр аурудың таралуын тоқтату керек деді. Қызылша асқынса балалардың денсаулығына қауіп төнетінін айтты. Бірақ ол үшін тек денсаулық сақтау жүйесі ғана емес, бүкіл қоғам болып дертпен күресу керек. Бала денсаулығы басты назарда болуы тиіс. Вакцина алудан басқа мұндай қауіпті вируспен басқаша күресу мүмкін емес. Сондықтан екпе алуды күшейту қажет. Денсаулық сақтау министрлігі мен әкімдіктер вакцина алудың қажеттілігі туралы ақпараттық түсіндіру жұмыстарын күшейту керек. Вакциналаудың маңыздылығын денсаулық сақтау министрлігі бұған дейін де бірнеше рет ескертті. Десе де ахуалдың күрт нашарлауына дәл осы екпенің қажетті көлемде жасалмауы. Әсіресе ерте жастағы балалардың қызылшаға қарсы вакцинасыз қалуы себеп. Ал елде екпе егу ерікті түрде жасалады. Дәрігерлердің өзге қадамға пәрмені жоқ. Рухани Асқар, Ербол Дайыров, хабар 24. Алматы қаласында да қызылша ауруы бойынша эпидемиологиялық жағдай тұрақсыз. Бұл туралы қалалық санитарлық эпидемиологиялық бақылау департаменті хабарлады. Наурыз айынан бері шаһарда 2600-ден астам адам міндетке шалдыққан. Олардың басым бөлігі 14 жасқа дейінгі балалар. Атап айтқанда мектеп жасындағы 2000-нан астам бала қызылша жұқтырған. Науқастардың дені екпе алмаған дейді мамандар. Ал кеселдің алдын алудың ең тиімді жолы вакцина. Мемлекеттік санитарлық дәрігердің қаулысына сәйкес, қазір елде 6 айдан асқан балаларға да бекітілген күнтізбелік екпеден тыс қосымша иммундау шарасы қолға алынған. Өйткені ауру асқынса, оның салдары ауыр болады. Асқынулар ортақ лақтың қабуына атеттейміз, немесе өкпенің қабуына пневмония түрінде бактериялық инфекция қосылады, ол да қатерлі. Бұдан бөлек көздер конъюнктивит болады, сол ауырған кезде, және ең ауыр түрі ол мидың қабуына да кеп соғуы мүмкін. Сол себепті қызылшадан спецификалық емі жоқ, ол симптоматикалық емделеді. Ал енді жақан шарлап қайтайық. Израиль мен Хамас арасындағы 4 күндік бітім тағы 2 күнге ұзартылды. Таяу шығыстыға қақтығыс басталғалы 14 мыңға жуық адам қаза тапқан. Көбі бейбіт тұрған. Әлем елдерінде жанжалды тоқтатуды талап еткен ірі наразылық шерулері әлі өтіп жатыр. Ал халықаралық ұйымдар қан төгісті бір жола доғару үшін жан-жақты келіссөз жүргізіп әлек. Бірақ әзірге тараптар ортақ шешімге келген жоқ. Фариза Кешар, бар болғаны 2 күндік гуманитарлық үзіліс, бір жұтым су мен бір үзім нанға мұқтаж бейбіт тұрғындардың жағдайын сәл де болсын оңалтуға мүмкіндік бере ме? Дастан, таяу шығыстағы қақтығыс ұшыққан сайын тұрғындардың жағдайы қиындап барады, сондықтан сарапшылар гуманитарлық үзілістің көмегі болмашығана дейді. Толығырақ бірер сәттен кейін Шартарап айдарында айтатын боламын. Израиль мен Хамас арасындағы бүгін аяқталған бітім тағы 2 күнге, нақтырақ айтсам, бейсенбі күнгі таңғы сағат 7-ге дейін ұзартылды. Бұл туралы тараптар арасында арағайындық еткен Қатар сыртқы істер министрлігінің өкілі мәлімдеді. 24-ші қарашада күшіне енген 4 күндік үзіліс кезінде Хамас
39 израильдік әйел мен 18 шетел азаматын кепілден босатқан, ал Израиль 117 палестиналықты үйіне жіберді. Оның басым бөлігі әйелдер мен кәмелет жасқа толмаған балалар. Негізі бітім кезінде тағы 50 израильдік пен 150 палестиналық босатылуы керек еді. Алайда 40-тан аса израильдікті Газа секторындағы Хамастан басқа топтардың кепілге алғаны анықталды. Хамас оларды табуға көмектесетін болғандықтан Израиль уақытша бітімнің уақытын созуға келісті. Үзіліс кезінде шиеленіскен жағдайды саяси тұрғыда шешуге барынша күш жұмсауымыз маңызды. Бұл бітім екі тараптың да пайдасына шешілуге тиіс. Катар, Ақыш, Мысыр, Еуропалық одақ, Испания бәрі қақтығысты қайтсек тоқтатамыз деп бас қатырып отыр. Қазір қолдан келері тек гуманитарлық үзіліс мерзімін барынша созу. Тым болмаса осылай өлім санын азайталамыз. Уақытша бітім шабуыл кезінде бір-бірінен көз жазып қалған туыстардың қауышуына мүмкіндік берді. Әл-Жазира телеарнасы олардың кездесуін тікелей эфирде көрсетті. Айта кетейік, Израиль премьер-министрі 7 күндік үзілістен кейін шабуылды қайта бастап, үкіметтің басты мақсаты барлық тұтқынды бостандыққа шығару екенін айтқан болатын. Жүрегім жарылардай қуанып тұрмын. Осы уақытқа дейін ұлымның не өлі, не тірі екенін хабар ала алмай, көңілім құлазып, өмір осымен біткендей көрініп еді. Алайда қаза тапқан өзге де жақындарымның орнын ешкімде ештеңе де толтыра алмайды. Хамас отбасындағы 7 бірде адамды тұтқынға алды. Оның 6-ауын босатты. Енді тағы біреуінің қайда екені белгісіз. 4 көзіміз түгелденбей, еш қуана алмаймыз. Алайда бұған дейін бірде біреуін қайтармау мүмкін болғанын ойлап, өзімді сабырға шақырам. Уақытша үзіліс кезінде Газа секторының солтүстігіне Рафах тексеріп өткізу бекеті арқылы 61 жүк көлігі кірді. Бұл 7 қазаннан бері Газа секторына келген ең ірі көмек. Зардап шеккен тұрғындарға ауыз су, азық-түлікпен дәрі-дәрмек жеткізілді. Сондай-ақ Әл-Шиф ауруханасына 11 жедел жәрдем көлігі, 3 автобус және эвакуацияға арналған жүк құралдары берілген. Бұған қоса Израиль билігі Газаға күніне 130 мың литр отын кіргізуге рұқсат еткен. Азда болса, бұл үзіліс көптің көкейіне үміт сыйлары анық. Алдағы 2 күн ішінде де гуманитарлық көмекті үдетуге барынша тырысамыз. Біріккен ұлттар ұйымы гуманитарлық үзіліс мерзімін ұзартқанымен барлық шығынның орын толтыру қиын дейді. Ал екі тарап арасындағы қақтығысты бір жола тоқтату өкінішке қарай әзірге мүмкін болмай тұр. Таяу шығыстағы ахуал туралы бүгінгі шолуымыз осындай болды. Дастан, сөз кезегі өзіңізде. Израиль мен Хамас арасындағы соңғы ақпаратты жеткізген Фариза Жалғанаева болатын, ал біз жалғастырамыз. Енді өзімізге оралайық. Солтүстік Қазақстан облысында жыл басынан бері тұрмыстық жанжал шығарған 500-ге жуық адам қамалды. Олардың басым бөлігі әйеліне қол көтерген. Биыл елде тұрмыстық зорлық-зомбылыққа қатысты заң күшейтілді. Бірақ бұл озбырларға тосқауыл бола ма? Бұл сұрақтың жауабын полицейлермен бірге кешкі рейдке қатысқан әріптесім Айдарбек Айтмұхамедұлы айтады. Ащы судан ұрттап алған мына адам үйінің берекесін алды. 40 жыл отасқан әйеліне тиісіп, әбден мезі қылған. Бұған шыдамаған жұбайы ақыры далаға шығып кетіп, күннің суығында есік алдында отырды. 5-6 рет мас болады, күні тиіштік жоқ. Кішкене ұйықтап тұрды, бар алып тағы ішіп келді. Далада жүрмін, дамыл жоқ енді. Күйеуінен қорлық көрген әйел ақыры 102-ге хабарласып арыз жазды. Әйелге әлі келген отағасы полицияға қарсылық көрсеткен жоқ. Үйінде жанжал шығарған адамды қазір полиция қызметкерлері алып кетіп жатыр. Енді оған қатысты әкімшілік хаттама толтырылып, іс сотқа жеткізіледі. Ал оған дейін ол полиция басқармасында отырады. Бұл бір үйдегі жағдай емес. Солтүстік Қазақстан облысында жыл басынан бері тұрмыстық зорлық-зомбылыққа қатысты 2000-ға жуық адам әкімшілік жауапқа тартылды. Көбіне әйелдер қорлық көреді. Оның ішінде 487 азамат әкімшілік қамауға алынған, 279 азаматқа ескерту және 6 азаматқа айыппұл салынды.
Өңірде тұрмыстық зорлық зомбылық көрсеткендер есебінде 200-ге жуық адам тұр. Полиция қызметкерлері үнемі олардың үйіне барып, рейд ұйымдастырады. Қазір облыс бойынша құқықтық тәртіп жедел алдын алу шарасы өтіп жатыр. Пройдите, посмотрите, как содержится административно арестованный. Пройдите, посмотрите. Есепке алынғандар аратура осылай уақытша ұстау изоляторына қонаққа келеді. Полицейлер камераларды көрсетіп, түсіндіру жұмыстарын жүргізеді. Бірақ олардың осында түсу түспеуі өздеріне ғана байланысты. Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Төлеген Иманов, Петропавл, Хабар 24. Қазақ мұнайының бастауында тұрған Ембі мұнай газ компаниясы биыл 10 айда 2 миллион 250 мың тонна мұнай өндірді. Кәсіпорынның биылғы жоспарды шамадан асырып орындауға мүмкіндігі бар. Сондай-ақ өндірісті тиімді басқарып, қызметкерлердің жұмысын жеңілдету мақсатында технология үнемі жаңарып отырады. Мысалы, интеллектуалды кен орны жобасы арқылы барлық өндіріс бір орталықтан басқарылса, сапарларды басқару жобасы қауіпсіздікті бақылап, жол апатының алдын алады. Өңірдегі тілшіміз Ембі мұнай газ компаниясы ұйымдастырған медиатура аясында Шалғайдағы кен орнының жұмысымен танысып қайтты. Прорва кен орнындағы газ дайындау және күкірт алу цехы жылына 150 миллион тонна газ қабылдайды. Мына жеті қондырғы ілеспе газды өңдеп, күкірт сутектен ажыратады. Осылайша тауарлы газбен бірге 2700 тонна түйіршіктелген күкірт, 4100 тонна конденсат өндіреді. Бізде процестің бәрі толық автоматтандырылған орталық басқару пультінде, орталық басқару пульт операторы бәрін қадағалап отырады. Аппараттардың температурасын, ішіндегі қысымын, керек болған жағдайда сырттағы операторға заданиесін беріп, солай басқарады. Мұндағы арнайы зертхана тәулігіне 8 мәрте газ құрамына талдау жасайды. Жабдықтарға арналған жөндеу шеберханасы да бар. 14 күн вақталық әдіспен жұмыс істейтін мұнайшылар әрқайсысы 100 орындық 5 жатақханада жатады. Мұнда қызметкерлер үшін тренажер залы, бильярд, теннис бөлмесінен бөлек спорт кешені, караоке, медпункт бар. Ембі мұнай газ еліміздегі ірі салық төлеушілердің бірі. 2020-2023 жылдың 10 ай кезеңінде ұлттық қорға республикалық және облыстық бюджетке 480 миллиард теңге салық төлеген. Адам өлімі тіркелген жоқ, жол апаты тіркелген жоқ. Тағы мына рекультивация жұмыстары толығымен орындалып жатыр. Ластанған заттардың шығымы 2017-ге салыстырғанда 50%-ға дейін азайды. Компанияның толықтай автоматтандырылған өндірістік процестерді бақылау орталығында барлық ақпарат бар. Ембіліктер қолға алған интеллектуалды кен орнымен сапарларды басқару жобалары өз нәтижесін беріп отыр. Асланбек Шығар, Амантай Мәтеніп, Хабар 24, Атырау. Шығыс Қазақстан облысындағы достық үйлерінде мемлекеттік тілде үйрететін кел сөйлесей клубы ашылады. Бұл туралы облыстық Қазақстан халқы ассамблеясының көшпелі отырысында белгілі болды. Бұл жолы жиын әдеттегідей Өскеменде емес, Риддер қаласында өтті. Мұндағы мақсат ынтымақ пен бірлікті ту еткен ассамблея жұмысын Шалғайдағы жұрт арасында насихаттап, атқарылған іс-шараларды таныстыру. Қазақстан халқы ассамблеясының қара шаңырағы саналатын достық үйі алғаш рет ел шығысында ашылған. Қазір өлкеде 72 этномәдени бірлестік бар. Жыл сайын дамып келеді. Әсіресе ассамблея жанынан құрған жастар театры белсенді. Осы күнге дейін ел, жер, тарих жайлы бірнеше қойылымды сахналаған. Облыстық ассамблея халқының қолдауымен осы қазіргі таңда 4 жыл бойы жұмыс атқарып келеміз. Осы 4 жыл ішінде 10 қойылым көрермен назарына ұсынылды. 10 қойылым бірлікті нығайтуға, сенімділікті, достықты, тұтас достықты нығайтуға осындай қойылымдарды қойып жатырмыз. Қазақстан халқы ассамблеясы халыққа жақын болуы тиіс. Әлемде геосаяси жағдай шатқаяқтап тұрған шақта ынтымақ пен бірлікті ұлықтаған ұйымның жұмысы әр адамға түсінікті болғаны жөн, дейді сарапшылар. Демек, кезекті сессияның Риддерде өтуі үлкен мәнге ие. Проведение сессии не в областном центре, это уникальный опыт. Сессияның облыс орталығында ғана емес, осындай Шалғайдағы шаһарда өтуін ерекше әрі ұтымды шешім деп санаймын. Бұл тәжірибені өзге де өңірлерге енгізу керек. Өйткені әрбір тұрғын осы Қазақстан халқы ассамблеясының бар екенін сезіну керек. Оның мән-мағынасын жақыннан түсіне білу қажет. Енді облыс әкімінің тапсырмасымен әр ауданда кел сөйлесейік атты қазақ тілі клуб ашылады. Ол техникалық тұрғыда толық жабдықталады. Бұл Абай мен Шәкәрімнің, Мағжанның тілін меңгерем дегендерге зор мүмкіндік. Эльмира Ахметова, Дмитрий Пыхтин, Шығыс Қазақстан облысы, Хабар 24. Әзірге осы жаңалықтыңыз.